Абай арнасының ашылуы әр қазақ, әр азамат мемлекетіміздің бір бірінен сүйінші сұрайтын жақсы, қуанышты хабар. Ал енді осы телеарнаға өзінің рухын сол қоса береді деп білемін. Және де бұл үлкен демеу жалпы әр қазақтың, әр сол болашаққа жол іздеген азаматтың сол үлкен тіреуі болады деп білемін. Ұлы Абайдың атыменен жаңа телеарна ашу деген қазақтың бір үлкен мәселесі деп қараймын мен. Біз Абайдың атымен оянып, Абайдың атыменен ұйықтайтын халық болуға тиіспіз. Меня очень радует открытие такого замечательного телеканала, который показывает, что казахское искусство стоит в одном ряду с мировой культурой. Пусть телеканал процветает, чтобы народ и будущие поколения всегда знали и ценили казахскую культуру и искусство. Қадірлі қазақ елі, рухани ортамызға жаңа телеарна келіп жатыр екен, қадамы құтты болсын. Бұл арнаның ұлы Абайдың есімімен аталуы мен үшін үлкен символикалық мәнге ие болып тұрған сияқты. Себебі Абай қазақ еліне қанша жақын болса, бұл арна да дәл солай біздің елімізге, ұлтымызға, руханиятымызға жақын болады ғой деген үлкен үмітім бар.